Шымкентте еңадал полицейге қатысты кезекті сот отырысы өтті. Айыпталушы Азамат Айымбетов бүгінгі сот процесінде өзін түсіруге рұқсат бермеді. Алайда экс-полицей 700 мың теңге көлемінде пара алғанын мойындап отыр. Айымбет Азамат, қараңызшы. Яғни сіз жүргізушінің әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 68 бабымен жауапкершілікке тартылмайтын біле тұра тұлғалардан 700 мың теңге пара көлемін алғаныңызды мойындайсыз ба? Мойындаймын. Ол сұрағым жоқ. Бұрынғы полиция қызметкеріне бопсалау арқылы пара алды деген айып тағылып отыр. Айымбетов ақша алғанын мойындаса да қорқытып үркіту фактілерінің болғанын жоққа шығарды. Құрметті сот, бұл өткен айтып өткен кінәмді ішінара мойындаймын дедім. Таралып отырған аталған қорқытып 366 үштен бірімен менің келісімімен ешкімді қорқытқан жоқпын, ешкімді мәжбүрлемеген жоқпын. Кінәмді ішінара мойындаймын. Еске сала кетсек, былтыр 30-шы желтоқсанда тәртіп сақшылары масаң күйде көлік тізгіндеді деген күдікпен шымкенттік тұрғынды тоқтатқан еді. Алайда бүгінгі сот отырысында көлік жүргізушісі өзінің ешқандай алкоголь тұтынбағанын айтты. Сонымен қатар ол сотталушымен бұрыннан таныс болып шықты. Кейін азамат шықты, балпайын естеватыз тапсырасы, азаматын мен өзім танитын болады. Азамат деген, Айымбетов азамат? Да, Айымбетов азаматын мен өзім танитын болады. Қатнеге араласыңыз бар, да сәлеміңіз тұрып, не тұрып. Балпай сен тапсырасы алып болып деді, все хорошо, мен дос болам, сендім десетін. Қан тапсырдыңыз ба? Қан тапсырдым мен, ой, етесен білмедім ғой, ақша сұрайтын, не қатын. Оқиға орнында болған тағы екі полицей бүгінгі сотқа куәгер ретінде қатысты. Шымкент қалалық патрульдік полиция полкінің қызметкерлері жоғарыда аталған көлік иесін алкогольдік масаң күйде деген күдікпен тоқтатқан. Ал медициналық сараптама оны растаған көрінеді. Алайда полицейлер көлік иесіне қатысты тиісті хаттаманы толтырмаған, сөздерінше дәл сол сәтте арнайы құрылғы, яғни планшет істен шыққан. Хаттама толтыра алмадық деп тұрсыздар, да? Хаттама ертесіне толтырылды ма? Планшет жасағаннан кейін немесе толтырылды ма? Ертесіне планшет 2 сағат істемейді деп жазды, шамамен алай. 3-ден 5-ке дейін жарайды, 6-ға дейін істемесін, енді таңғы уақытта толтырылды ма хаттама? Қай статья бойынша, қай бап бойынша? Толтырылма. Толтырылма. Қай статья өзіңіз білетін шығар, сақтандыру полисі жоқ деген екен. Ішкі қауіпсіздік басқармасының қызметкерлерімен наурыз айының соңында ұсталған Азамат Айымбетовке қатысты келесі сот отырысында басқа да куәгерлердің сөзі тыңдалады деп күтілуде. Еске сала кетейік, 2021 жылы Азамат Айымбетов өзінің бастығы болған Мұхтар Бұқарбаевқа қарсы арыз жазған еді. Тіпті 2022 жылы президентке үндеу жолдап, Бұқарбаевқа жасаған қымбат сыйлықтары туралы айтқан. Айымбетовтің арызынан кейін полковник Мұхтар Бұқарбаев 7 жылға бас бостандығынан айырылған. Осы оқиғадан соң экс-полиция Азамат Айымбетов адал полиция атанған еді. Лаура Бабас, Тавран Адиев, Ерболат Тұрсынбай, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.